Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазушыларым. Біліп жүремін, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бассаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Telegram 14 тамызда 2013 жылы бірінші iPhone iOS жүйесіне шықты, және 2013-те 20 қазанда көріп отырғандай альфа версия, бета тест қой, Android-қа шықты. Содан кейін Windows-қа да шыққан міне. Telegram-ды Павел Дуров пен Николай Дуров ашты. Енді Павел Дуров ана финансы часть, ана дамыта Telegram-ды нетеді. Ал кім? Николай Дуров осы программа обеспеченияларға жауап береді. Қар өте ыңғайлы, енді көп маған бір қызығы, гостер осы Телеграмға көшіп жатыр. Гост, мысалы, білесіздер ғой, гост. Мектеп, детский сад. Көп-көп, айта берсең көп. Ойыма келмегендер қанша. Көп компаниялар осы Телеграмға көшіп жатыр. Ыңғайлы дейді, я, сазда секретный чаты мен. Өте ыңғайлы, я. Егер сіз Телеграмға пайдалансаңыз, комментарияға жазып кетіңіздер. Өте қызық болады жалпы. Достар, егер сіз Телеграм туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист. Сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине, өзіңізге керектілерін қарайсыздар. Барлығын қарау міндетті емес.